Қызылордадан да суыт хабар келіп түсті. Полиция инспекторын өлтірді деген күдікпен бұрынғы әріптес қамауға алынды. Мектеп инспекторының үс-түсі жоғалғанына бір жарым ай болған. Ол үйінен құқық қорғаушыларға арналған дене шынықтыру сабағына баратынын айтып шығып кеткен. Арада 4 күн өткен соң қала шетінен өртеніп кеткен көлігінің қаңқасы табылады. Ал қолға түскен күдікті полицейді өлтіріп көміп тастағанын мойындаған. Ол мәйітті оның туыстары көріп таныды. Қазір уақытта аталған қылмыстық іс бойынша барлық сот дәрігерлік сараптама және басқа сараптама жүргізілуде. 96 баптың бірінші бөлігі, яғни қасақана кісі өлтіру бабы. Яғни бұл жерде адам ертең сотқа барған кезде 6 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыруға жазалануға мүмкін осындай. Тәртіп сақшылары тергеу құпиясы деп өзге ақпарат беруден бас тартып отыр. Ал біздің тілшілеріміз қазір Жалағаш ауданында қаза болған азаматтың үйіне барып, туған туыстарымен кездесіп жатыр. Қандай оқиғаның біз білмейтін тұстары туралы ертең жаңалықтарымызда хабарлайтын боламыз.